Ертіс өңірінде төрт бірдей студенттік жатақхана қатар салынып жатыр. Екеуі колледж, тағы екеуі жоғары оқу орындарына арналған. Соңғы екі нысан жаңа стандарт, яғни инвестор, университет және қаржылық институт консорциумы негізінде бой көтеруде. Мақсат ортақ жатақханаларда орын тапшылығын жою. Президенттің бес әлеуметтік бастамасының орындалу барысы туралы Ақмарал Есімханова әңгімелейді. Көзімнің қарасы, сұнымның санасы. Джозеф Огупекан көрші ауылдан емес, сонау Нигериядан келген. Павлодар мемлекеттік университетінің бірінші курс студенті. Болашақ сәулетші, ел қатарлы жатақханада тұрады. Қазақстан. Ертіс өңірі техникалық мамандықтарды даярлауда көш басында, сондықтан Павлодарды таңдадым. Жатақханам бар, ыңғайлы, оқытушыларым көңілінен шығып жатыр. Жоғары оқу орында екі жатақхана болғанмен тапшылық 900-ден асып шығылған, сондықтан бес қабатты жаңа нысан салынып жатыр. Ғимаратқа 1 гектардай жер бөлінген. Ертіс өңірінің бас университетінің иелігінде 860 орындық екі жатақхана бар. Дегенмен бұл нысандар орын тапшылығын жоймай келеді. Олқылықтың орнын толтыру мақсатында биылғы жылы 600 орындық тағы бір нысанның құрылысы басталды. Мамандардың айтуынша, құрылыс жұмыстары келер жылдың наурызында аяқталуы тиіс. Бригада біз каменщик 20 адам, мен жақта 20, 40 адам істеп отырмыз каменщиктер. Бірақ материалдар бәрі жеткілікті. Ерекшелігі сол, жоба университет, инвестор мен қаржылық институттың ортақ келісім шарты негізінде жүзеге асады. Бұған мемлекет араласпайды. Осы жатақхананы салуға 1 миллиард 200 миллион теңге қарастырылған. Нәтижесінде тапшылық мәселесі 85%-ке шешілмек. Инженерлер жобалық сметалық құжаттама әзірледі. Типтік жобаға қарағанда 100 миллион теңгеге арзан, сыйымдылығы 100 орынға артық. Сондықтан бұл құжаттаманы таңдадық. Студенттердің қатары жыл санап артып келеді. Тұратын жер қажеттілігін өтеуіміз керек. Педагогикалық университетте де тапшылық бар. 700-де жат жатақхана кезегінде тұр. Мәселені біртіндеп шешу үшін бұрынғы жатақхана қалыпқа келтіріліп, 176 студент орналастырылды. Бұл да бәрібір студенттердің қажеттілігін толық қамтамасыз ете алмайды, себебі абитуриенттердің саны, студенттердің саны өсіп келе жатыр. Сонымен қатар негізі кез келген студент жатақханада тұрған қалайды, яғни үшінші курс болсын, бірінші курс болсын. Оқу орнына 500 орынға шақталған студенттер үйінің құрылысын бастады. Нысан келесі жылдың көктемінде қолданысқа беріледі. Айта кетейік, бүгінде өңірдің жоғары оқу орындарының жатақханасында тұру тарифі елімізде ең арзан. Жылдық бағасы 80 мың теңгені құрайды. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.